Бәріңізге ассалаумалейкум. Бүгін бізде жаңа ролик. Ескі машина алған дұрыс па? Және ескі машина алғанда қанша шығын саламыз деген сұрақтарға жауап беріп өтетін боламыз. Бүгін бізде обзорда Газель. Газель автокөлігін қазір алып жатқан адамдар жеткілікті. Бұл көлік бізде жұмысты да бітіреді, шаруаны да бітіреді. Бір жағынан категория Б мен айдауға болады. Категория Б салмағы 3,5 тоннаға дейін көлік құралы ретінде есептеледі. Жеңіл машинада айдаған правамен бұл көлікті де айдауға рұқсат бар. Енді біз мына көлікке келетін болсақ, бұл көлік примерно 500 мың теңгеге алынған көлік бұл. Көлік Россиядан келіп отыр бізге. Және біз не істейміз? Бұл көлік бізге ремонтқа келіп отыр. Біріншіден, көлік алған кезде сіз мән беріңіз. Бірінші моторды қараймыз. Бірінші біз моторды қараймыз. Мотордың жағдайы қандай, дауысын тыңдап көреміз, айдап көреміз деген сияқты. Былай дисциплине кетіп жатырса, әлде болмаса сол жақтарда дауыс болса, ол уже расходный материал есебінде есептеледі. Ол ауысатын жұмыстар қатарына жатады. Сіз ең бірінші арзан көлік алған кезде мән беретініңіз бірінші осы жүріс құралы мотор. Одан кейін рамаға қараңыз. Рамада жарық болмасын. Жарық болған күннің өзінде дәнекерленбеген болсын. Яғни айтқанда сварка тимеген болсын. Содан кейін егер көліктің бағасы арзан болып жатырса, ол кезде уже сізде тағы да 300 мың, 400 мың, әлде немесе 500 мың теңгедей ремонтқа кетуі мүмкін. Себебі көлік арзан келген, көліктің бағасы қаншалықты арзан болған себептен, көліктің бағасы арзан болған себептен оның жөнделетін жерде көп болуы мүмкін. Бұл жерде тұрғаны бізде сотка 24. Сотка 24 десем, бұл сотканың сотка инжектордың бізде мында головкасы орналасқан. Яғни айтқанда заводской газ 442-16-ның инжектор головкасын бұл жерге переделкімен салған екен. Біз көріп отырмыз. Мына жерде газ жалғанатын штуцерлердің орында бәрінде заклепкілер тұр. Орындарына болт қатырып қойған. Яғни айтқанда головка жаңа. Енді астыңғы жағын қарайтын болсақ, мотордың астыңғы жағын қарасаңыз, мотордың астыңғы жағы әлі обновление жасалмаған. Мүмкін бұл көлік ремонттан шыққан. Моторы содан кейін мотор жағын енді түсіріп болдық. Енді салонға келетін болсақ, салон кәдімгі айтатын ештеңесі жоқ. Салон сол ескі көліктердің затында, ескі көліктердің салоны 97-98 жылғы көлік болғаннан кейін бұл салон, ескі салон. Қазір есіктері кілттеніп тұр екен. Салонды бәрін терезеден сіздерге обзор жасап өтетін боламын.
осылай салоны. Так, енді бұл көлік бізге қандай ремонт бағытында келді. Бұл көлік біріншіден мотор жағында шум бар дейді. Сосын коробка скоростқа салған кезінде дұрыс түспейді дейді. Коробкада артық дауыстар бар дейді. Содан кейін бұл кеше осы көлік сатып алынғаннан кейін бір апта ішінде артқы задний мосы істен шыққан. Біз оны да жөндейтін боламыз. Задний мост істен шыққанда артқы мостың майына ешкім қарамағандықтан міне артқы мостың іші шашылып кеткен. Көлік сервис көрмеген көлік. Ходовой жақтарын қарасаңыз да бір шама заттары сынып жатыр бұл көліктің. Ручной тормоздың тростары үзіліп жатыр. Полный бәрін қарайтын боламыз. Так. Көліктің обзоры осындай болды. Бізде қазақта әдемі сөз бар. Арзанның сорпасы татымас деген. Егер сіз арзан көлік алдыңыз ба, онда сізге ремонт жасауға да тиыныңыз болуы міндетті. Ал егер сіз арзан көлікті алып алып айдап жүрем, ойбай, онымен мен жұмыс жасайым десеңіз, онда ол шығынсыз іске асуы қиындау шаруа. Бәріңізге рахмет. Бүгін бізде обзор осындай болды. Қарағандарыңызға үлкен рахмет. Келесі көріскенше қош аман сау болыңыз. Каналға подписаться етіп қойыңыз.